Kımbattar dägerler, sizlerdi kasiyetti ul merekesi Şeñis künimen şın jürekten kutuktaymın. Bul otan korgaudagı öşpes erlik ben öşesiz daңtın, halkımızdın şeksiz kaharmandığı men mukalmas kajır kayratının en aytuulu merekesi. Osı künge deyin, bebitçilikte tınış ömür sürüp atkanımızga, ardager atalarımızga mıñ alğıs. Assalamu aleyküm barşanızga, sizlere keletken Şeñis künimen şın jürekten kutuktaymız, hürmetti ardagerler. Sizler eğmekten arkasında kazırga ırpaq, ibet ömürü sürüdemiz. Sizlerge alısınız aytamız. Rahmet. Девятое мая – самый торжественный, близкий, дорогой, одновременно грустный праздник. День памяти всех тех, кто смог подарить нам мир на небо над головой, заслуженную свободу. Желаю процветания, счастья, неизменного благополучия. Это лучшая дань ветеранам, нашим родным и дедам. Мереке әркезде де батылдық пен ерліктің, қаһармандылықтың символы. Отанға деген сүйіспеншілік пен адалдылықтың өлшемі. Ал сіздердің өздеріңіз, құрметті ардагерлер, болашақ ұрпақтар үшін егемен еліміздің тәуелсіздігін қорғаушылардың бәрі үшін жарқын үлгі болып қала бересіздер. Сіздердің ерен ерліктеріңіз, қажырлы еңбектеріңіз бен табандылықтарыңыз үшін құрметті ардагерлер, сіздердің алдарыңызда бас иеміз. Барлықтарыңызға ассалому алейкум. Келіп жеткен 9 мамыр ұлы жеңіс күні мен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Бұл мереке жанкешті ерліктің, еңсері ерліктің рухы өрлеп, жеңіс жалауы желбіреген күн. Біздер ардагер аталарымыздың көрсеткен қайсарлықтары мен қаһармандықтарынан өнеге алып бой түзеп жүрміз. Ардагер аталарымыздың гендеріне саулық, отбасыларына береке, бақыт тілейміз. Жеңіс күні Сіздер бізге азаттық пен бейбітшілік сыйладыңыздар. Сіздердің өшпес ерліктеріңіз ұрпақтардың жүрегінде мәңгі бақи сақталады. Біз сіздерге бас иіп тағзым етеміз, қымбатты ардагерлер. Денсаулықтарыңыз мықты, өмірлеріңіз ұзақ болсын. Шаңырақтарыңыз әрдайым татулықпен келісімін ұлы жеңіс күні құтты болсын.